Біздің қазақ халқы дарынды, өнерпаз халық. Ән күй мұрамызда шек жоқ. Ал қазақ халқында биден қалған мұра аз. Жаңа ұрпақ осы биді қолға алғаны жөн. Деген екен заңғар жазушымыз Мұхтар Әуезов. Сәлем достар, бұл таңдаулы тарих жобасы. Бүгін қазақ би өнерінің тарихы, қалыптасу кезеңі, қазіргі жетістігі туралы айтамыз. Ел өміріндегі елеулі оқиғалар, бетбұрыс кезеңдер мен тұлғалар, қоғамды өзгерткен жаңалықтар. Оларсыз бүгінгі өмірді елестету де, түсіну де қиын. Ендеше бастайық. Халқымызда бүркіт бие, ортеке, аю бие, қара жорға секілді көнеден келе жатқан би түрлері болғанымен, жалпы жұртшылық алдында топ болып билеу театрдың келуімен байланысты. 1934 жылы Қазақ мемлекеттік музыка театры, яғни қазіргі Абай атындағы опера және балет театры Әуезовтің Айман Шолпан комедиясымен ашылғанда Шара Жиенқұлова алғаш рет келіншек биін билейді. Бұл оқиға ұлттық хореографияның бастауы болды. Ол туралы сәлден соң кеңірек тоқталамыз. Сол 1934 жылы музыка театрында Бейімбет Майлиннің Шұғаның белгісі шығармасы қойылады. Либреттаның музыкасын жазған Иван Коцик. Қойылымда бақсының рөлін ойнаған актер Бісмілля Балабеков. Бақсы биін сахнада билеп, жұртшылықты таң тамаша етеді. Алайда ол қойылымның фото, видеосы бізге жеткен жоқ. Есесіне бақсы биі кино арқылы жетті. Көлденің жатқан көп жындау, әлгіріздің бәден ау, айтқанда бір сөзге әдем ау. Әлгіріздің сарығы сағайында ұшарбарыз. Әлгіріздің сарығыз, әлгіріздің сарығыз. Оса тамдамыз алтан, жабаға там жарығым. Есіл кейтін күн бүгін, үсіл кейтін күн бүгін, жару қайтын күн бүгін. Әлгіріздің сарығыз, әлгіріздің сарығыз. Оса тамдамыз алтан, үсіл кейтін күн бүгін, жабаға там жарығым. Есіл кейтін күн бүгін, жару қайтын күн бүгін. Әлгіріздің сарығыз, әлгіріздің сарығыз. Оса тамдамыз алтан, жабаға там жарығым. Есіл кейтін күн бүгін, үсіл кейтін күн бүгін, жару қайтын күн бүгін. Әлгіріздің сарығыз, оса тамдамыз алтан, есіл кейтін күн бүгін, үсіл кейтін күн бүгін, жару қайтын күн бүгін. Әлгіріздің сарығыз, оса тамдамыз алтан, жабаға там жарығым. Есіл кейтін күн бүгін, жару қайтын күн бүгін. Әлгіріздің сарығыз, жабаға там жарығым. Болды Тәңіріден беріп, әлгіріздің сарығыз, әлгіріздің сарығыз. Шәкен Айманов 1964 жылы түсірген «Алдар көсе» фильмінде Иса Бақсының рөлін Елубай Өмірзақов ойнаған болатын. Тарихи деректерге көнсек, 1936 жылы КСРО халықтары билерінің бүкіл одақтық фестиваліне халық бишісі Сқақ Бұжбаев қатысып, екінші орын иеленеді. Ол домбыраның сүймелдеуімен Насыбайшы қара жорға билерін билеген екен. Өкінішке қарай Ысқақ Бұжбаевтың бейнесі сақталмаған. Мен халықтан жинап жүріп, неше түрлі ұлттық ойындардың негізінде бидің ырғағын ойлап тауып, солардың бәрін би етіп шығардым деп ескалады Шара Жиенқұлова. Шара Жиенқұлова Айман Шолпаны драмасынан бөлек Евгений Брусиловскийдің «Қыз жібек», «Жалбыр» және «Ер тарғын» операларында ұлттық биді билейді. 1936 жылы Мәскеуде өткен Қазақстан өнер шеберлерінің 10 күндігінде «Қыз жібек» операсында Тәттімбеттің «Былқылдақ» күйіне жеке билеп шығады. 1938 жылы Алматыда Қазақтың тұңғыш балеті «Қалқаман мамыр» қойылады. Осы қойылымда Шара Мамырдың рөлін шебер ойнайды. Сөз зергері Ғабит Мүсірепов. Сахна өнерінде жарқырап көрінген қос жұлдыз, бірі ән музыка өнерінде Күләш, бірі би өнерінде Шара.
Сахнаның еркесі де, сәні де шара. Оның сезім серіктетін өнері мен қайталанбас, ізтаңбасы мейлінше жарқырап көрінді деп бағалаған екен кезінде. Шара Жиенқұлова екі рет киноға түскен. 1938 жылы Қазақтың тұңғыш көркем фильмі «Амангелді» түсірілгенде Шарапамыз батырдың жары Банудың рөлін ойнайды. Сарбаздарымды таратпа, батыр. Асығыстық жасап, опық жеп жүрме. Әлі де болса ойланшы, батырым. Сен не дейсің? Жаз болса келіп қалды. Егін егу керек. Енді кідірсек кешігіп қаламыз. Елдің осы ашыққаны да жетер. Патша болса құлады. Енді тыныш өмір сүру керек қой. Үйге қайтқанымыз жөнау деймін. Рөл ойнап қана қоймай, сол кинода би де билеген. Шара Жиенқұлованың екінші рет киноға түскені 1957 жылы Шәкен Айманов өзінің әйгілі «Біздің сүйікті дәрігер» атты туындысын түсіргенде Шараның би өнеріндегі ұстаздық келбетін көрсеткен. Ниже, ниже, хорошо. Простите, не мешайте, я занята. Руки, руки. Смотрите. Вот. Вот. Хорошо. Вот так. Правильно, правильно. В чем дело? Как вы сюда попали? Видите ли, Джамалапа, сколько раз я вам говорила, не впускать никого во время репетиции. Ну, идем, идем, девушка. Бір 1966 жылы Болат Аюханов Шара Жиенқұловамен бірге «Қыз Жібек» балетін қояды. Шара Жиенқұлова осы еңбек үшін Қазақстанның мемлекеттік сыйлығына ие болды, ал Болат Аюханов республиканың еңбек сіңірген әртісі атағын алды. Осылайша Шара Жиенқұлова 1968 жылы Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанды. Бір қызық дерек, Шара Жиенқұлова Алматыдағы мектепте Дінмұхаммед Қонаевпен бірге оқыған екен. Ол туралы «Ақиқаттан аттауға болмайды» атты кітабында Димаш Ахметұлы. Мен сондай сиқырлы өнер иесі деп Шара шын аты Гүлшара Жиенқұлованы айтар едім. Ол да Алматының қызы. Түйдей құрдас едік. Шара башқұртша да билейтін, грузинше де билейтін. Ол билемеген би жоқ деп естелік қалдырыпты. Ал Шарапамыз класта ұзын бойлы Димаш деген бала орысша жақсы біліп жетік оқыды. Біз оған орысша жазба жұмыстарымызды тексеріп, есебімізді шығарып бер деп жалынатынбыз. Кейін ол мектепті үздік аяқтап Москваға оқуға кетті деп ескалады. 1958 жылы Мәскеуде қазақ әдебиеті мен өнерінің екінші 10 күндігі өткізілді. Үлкен театр сахнасында өнер көрсеткен театр ұжымы Еңлік Кебек, Шоқан Уәлиханов асауға ұсаусында спектакльдерін көрсетті. Олардың ішінде қазақ жігіттері арасынан шыққан тұңғыш балет әртісі Дәурен Әбдіровте болды. Еліміздің хореография өнерінде есім сойы бөлек қайраткердің туғанына былтыр 100 жыл толды. Биде халықтың мінезі бар, әрбір қимыл ұлт туралы ұғым қалыптастырады деген екен ұлттық балет өнерінің негізін қалаған Әбдіров. Мына көрсетіліп жатқан видео мұрағатта Дәурен Әбдіров бастаған өнерпаздардың 1958 жылғы декадаға дайындығы түсірілген.
Это фрагменты из нового казахского балета «Дорогой дружбы», написанного композиторами Тлендиевым и Степановым. Қазақ қыздарының ішінде Шара Жиенқұловадан кейін би өнерінің дамуына айтарлықтай үлес қосқан жанның бірі Нұрсұлу Тапалова. Тұңғыш кәсіби балеринамыз Нұрсұлу Тапалова да соңында үлкен мұра қалдырып, қаншама шәкірт тәрбиеледі. Қазақстан хореография мектебі әлемдік би өнерінің көшінің алдына шығуына зор үлес қосты. 13 жасында Ахмет Жұбановтың қамқорлығының арқасында Алматыға келіп, опера театрының жанынан ашылған би мектебіне оқуға түседі. 1936-38 жылдары театр сахнасына қадам басады. Талмай ізденістің нәтижесінде 1947 жылы Қазақ сырының еңбек сіңірген әртісі атағына ие болды. Халық әртісі Болат Аюханов «Менің балетім» атты кітабында Нұрсұлу бейсіз өмірін елестете алмайтын нәзік жан. Ол дәстүрлі классикалық би өнерінің толып жатқан қым-қуыт қиындығын орасан зор ерекше күшімен жеңе білді. Ол қиындығы мол ерекше тәсілдерді бейнелер арқылы сомдап, олардың нәзік сезімдерін көрерменге айрықша жеткізе білді. Бұл биші нағыз ұлтының бағына жаралған деп жазды Аюханов. Қазақ балет өнерінде Болат Ғазизұлының да еңбегі зор. Балетмейстерлікті Мәскеуден оқып келген Аюханов 1957 жылдан бастап Алматының опера және балет театрында қызмет етті. Алматы жастар балет театрында Қазақстан классикалық би ансамблінде басшылық қызмет атқарып, шәкірт тәрбиеледі. Голова, корпус, руки, ноги – это инструменты тонкого искусства. Их надо настроить. Они должны звучать без фальши. И тогда ты живешь в танце. Сопричастность к искусству – это ежеминутное присутствие артиста. Болат Аюханов кино әлемде де өнер көрсетті. Айдай сұлу, Ай сұлу ертегісі туралы фильміне де түсті. Я ночи провожу без сна. Хан болен, но стихи не лекарство. Прекрасно. А как идет строительство нового храма? Что скажет наш мудрый зодчий? 1984 жылы режиссер Пұсырмановтың 9-шы ұлдан сақтан көркен фильмінде Тасболдың шабарманы Айдахардың рөлін сомдады. Наш повелитель поздравляет тебя, табунщик, с рождением 9-го сына и хочет видеть всех твоих сыновей. А это для тебя большая честь. Моих сыновей? Этих, что ли? И 9-го тоже. Твои сыновья станут воинами Тасбола. Радуйся, табунщик.
Дүние жүзінде бидің жүздеген түрі бар. Жыл сайын биге қызығатындар қатары да артып келеді. 29 сәуірде халықаралық би күні атап өтіледі. Бұл үдерістен біздің еліміздің бишілері де қалыс қалған емес. Әлемде ең ұзақ би 2011 жылы тіркелді. Үндістандық Каламандалам Хималенте 123 сағат тоқтаусыз билеп Гиннес рекордтар кітабына кірді. Содан бері бұл уақытта ешкім жаңарта алмапты. Қазақ халқының би өнері де ерте заманнан қалыптасқан көне өнер. Халқымыздың аса бай ауыз әдебиетімен, ән күйлерімен, дәстүрлі тұрмыс салтымен біте қайнасып келе жатқан ел мұрасы. Оған қамажай, айжан қыз, қаражорға секілді көне ұлттық билеріміз куә. Әсіресе қаражорға биі соңғы жылдары кең ауқымда тарап әлем жұртшылығына танылды. Оған Қытай, Моңғолия елдерінде қоныс тепкен қандастарымыз да үлкен үлес қосты. Қаражорға болмаса тойдың сәні келе ме? Күнде де ойнеткен, талай-талай жігіттен жүректерін сөйлеткен. Қыздар солай маздасын, өліп түсе жаздасын, көрген кезге жігіттер қалып түсе жаздасын. Қаражорға биін көшеде топтасып та билейді. Сахналық шоу түрінде де түрлі байқаулар өткізіледі. Елімізде де дүбірлі той салтанатты жиындар қара жорғасыз өтпейтін болған. 2000 жылдары атамекенге оралған қандасымыз әйгілі биші Шұғыла Сапарғали қызы би өнеріне өзіндік үлесін қосты. Қазақстанға келген соң Қазақстан президенті оркестрінің бас бишісі Астанадағы Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театрының балетмейстері болып қызмет етті. 1955 жылы мемлекеттік ән-би ансамблі құрылып, халық билері тез қарқынмен дамыды. Қазақстанның ән-би ансамбльдері ТМД елдерінде, ақш, Еуропада, Түркия, Корея, Қытай тағы басқа елдерде өнер көрсетті. жылы құрылған салтанат би ансамблі Мұқан Төлебаев, Латиф Хамиди, Сыдық Мұхамеджанов, Нұрғиса Тілендиев сияқты композиторлардың шығармаларын сахнада бейнеледі. Қазақтың фольклорлық этнографиялық билерінің кәсіби сахнаға шығуында мемлекеттік Алтынай би ансамблінің рөлі зор болды. Иә, қазақ би өнеріндегі жетістіктер мұнымен тоқтамасы анық. Мінекей достар, қазақ би өнерінің тарихы, кешегісі мен бүгіні жайында әзірлеген қысқаша мәліметтеріміз осындай. Сіздермен бірге ұлттық хореографияның алғашқы кезеңі, көшбасшы тұлғалар мен өнерпаздар туралы біліп, Қазақстан қоғамын өзгерткен жаңалықтарды еске түсірдік.
Қазақстан тарихы порталының таңдаулы тарих жобасының алдағы шығарылымында да айтарымыз көп қызықты әрі мазмұнды мәліметтерді қарай жүріңіз. Себебі өткенді білмей, болашақты бағамдау да оңайға түспесі белгілі. Арнамызға жазылып, төмендегі қоңырауды басып қойыңыз келесі шығарылымда кездескенше.